Депутаттық сауал денсаулық министріне жолданады. Құрметті Ақмарал Шарипбайқызы, қазіргі уақытта Қазақстанда 680 мың адам, ол ерекше қажеттілікті тері бар адамдар. Оның ішінде 100 мыңға жуық, ол 18 жасқа толмаған балалар. Физикалық, неврологиялық, ақыл ой кемістігін қауіпі бар балалардың үлесін арту үрдісімен мерзімінен бұрын туылған балалар санының өсуі және босану мен сәби кезіндегі проблемалар байқалады. Осы категорияның бақылау тәртібі неонаталдық және педиатрия көмек көрсетуді ұйымдастыру стандарттары мен регламенттерді. Оған сәйкес әр өңірде көп бейінді стационарлар базасында немесе үшінші деңгейдегі перинаталдық көмек ұйымдарында 6 жасқа дейін балаларға арналған бақылау катамнез кабинеті ұйымдастырылады. Жалпы соңғы жылдары нәресте өлімінің көрсеткіші азайды, бірақ бұл үшін үлкен күш жұмсалды. Барлық шараларға қарамастан шала туылған нәрестелермен жұмыс істеудің кешенді тәсілдеріне әлде проблемалары көп. Ол ерте диагностика процесі артта қалуда, педиатриялық профильдегі дәрігерлердің жетіспеушілігі. Сондай-ақ бұл жағдайда катамнез жекеменшік орталықтар мен денсаулық министрлігі қалай өзара әрекеттеседі? Олардың тәжірибесін зерттейсіздер ме? Пайдаланасыздар ма? 2023 жылы ретинопатия қаупі бар 7600 бала офтальмологиялық скринингпен қамтылды. Бұл міндет өңірлік денсаулық сақтау ұйымдарына жүктелген. Осы деңгейдегі медициналық мекемелерді жабдықтармен қамтамасыз етуі негізінен қайырымдылық ұйымдарының күштерімен шешіледі. Сондықтан балалардың скринингі іске асыру саласына өңірлердің мәселеріне ерекше назар аудару қажет. Тағы бір проблема. Ол балалар офтальмологтарына қатысты. Ағымдағы жылғы 1 қаңтарда жағдай бойынша осы мамандармен қамтамасыз ету 10 мың тұрғынға бөлгенде 0,10-15 штат бірлігін құрады. Ол 106 дәрігер, оның ішінде тек қана 11-і ауылда. Офтальмологтар перинаталдық орталықтарға консультанттар ретінде тізімделеді. Айына бірнеше рет келеді және жалақыдан 10-25 ставканы ғана алады. Ол 19 мыңнан 70 мың теңгеге дейін. Ал жүктелген жауапкершілікті олардың осындай өте төмен жалақысымен салыстыруға келмейді. Сонымен қатар балалар офтальмологы әдетті бүкіл аймақ үшін бір штат бірлігі болып табылады және бұл маман болмаған жағдайда оны ауыстыруға мүмкіндік жоқ. Сондықтан айтылғанға байланысты бір қатар тиісті шаралар қабылдау қажет. Біріншіден, ерте диагностикалау, емде оңалту жағдайларын одан әрі жетілдіре отырып, шала туылған балалардың проблемаларын шешу жөніндегі шараларды күшейту, осы жұмысқа жетекші медициналық жоғары оқу орындарын тарту. Әрбір аудандық ауруханада босандыру бөлімшелерін дамыту үшін жағдай жасау. Осы бағытта пайдалану үшін катамнезтілік саласында медициналық қызметтер көрсету мәселелерінде жеке медициналық ұйымдарының тәжірибесін қарастыру және екінші және үшінші деңгейдегі босандыру мекемелерін офтальмолог дәрігерлерін қамтамасыз ету және олардың қызметтеріне ақы төлеу тарифтің нақты шығындарға сәйкес қайта қарау. Құрметпен Аманат партиясы фракциясының мүшесі Айна Мұсыралимова.